Қарағандының құйу және машина жасау зауыты Қазақстандағы ең үздік өнеркәсіп деп танылды. Мыс алпауыты президенттің алтын сапа сыйлығының иегері атанды. Қазақ мыс холдингінің құрамына кіретін кәсіпорында 3-ші жыл қатарынан толықтай трансформация жүргізілуде. Алда әлі жаңғырту жұмыстары да бар. Айтулы межеден кейін зауыттың қандай мақсаттары бар? Мейрамгүл Салқынбаева айтып береді. Обладателем премии «Алтын Сапа» как лучшее предприятие производственного назначения становится компания «Мейкер» Карагандинская область. Қарағанды құйу және машина жасау зауытының мемлекет басшысының марапатын көптен бері күткені сөзсіз. Байқауға қатысу туралы өтінішті мұндағылар бірнеше рет берген, бірақ үшінші мәртесі сәтті болып шықты. Есесіне байқау кәсіпорынның 80 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келді. Мемлекет басшысының бұл марапаты 800-ден астам қарағандылықтың қажырлы еңбегінің өндірістік процестерді түбегейлі өзгерту мен жабдықтарды жаңартудың нәтижесінің белгісі. Завод 2 года назад прошел большую модернизацию. Зауыт 2 жыл бұрын күрделі модернизациядан өтті. БРК лизинг бағдарламасы бойынша компьютерлік сандық басқару машиналар паркіне 60 миллион доллар инвестицияланды. Бұл Қазақстандағы және жалпы ТМД елдеріндегі КСБ станоктарының ең озық парктерінің бірі. Біздің машиналар чех өндірісінен шыққан, әртүрлі француз, жапон, итальян машиналар да бар. Осының барлығы бізге бәсекелестік артықшылық береді деп ойлаймын. Бәсекелестік артықшылық дегеніміз осы. Бағдарламалауын Шералы Бекболат басқаратын сандық басқару бар станок. Құрал жабдықта сапалы жұмыс жасау үшін ол әріптестермен бірге Чехиядан келген мамандардан тәжірибе жинақтаған. Тың технология кәсіпорынның өндірістік көрсеткіштеріне де әсер етеді. Мұнда айына 500 тоннадан астам өнім шығарылады. Мы производим основную номенклатуру для... Біз негізінен тау-кен өнеркәсібіне арналған заттарды шығарамыз. Негізі тұтынушымыз Қазақмыстан басқа Alstom, TCM Group, Danfoss сияқты әлемдік компаниялардан түскен тапсырыстарды атқардық. Біз күрделі технологиялық шешімді қажет ететін күрделі геометриялық пішіндері бар жаңа күрделі тапсырыстарды қабылдай алдық. Айтпақшы, кәсіпорынға тапсырыстың 70% Қазақмыстан түседі екен. Жаңа жылдан бастап мыс алпауыты зауытты жаңғыртуды жалғастырмақ. Ал құю және машина жасау зауытының алдына үлкен мақсаттар қойылған. Сондықтан алтын сапа сыйлығымен шектеліп қана қоймай, компания халықаралық салалық жарыстарға да қатысуға ниетті. Мейрамгүл Салқынбаева, Вера Шеллер, Дмитрий Обрык, Атамекен Бизнес, Қарағанды облысы.